Балық аулау мен аквамәдениет. Су ресурстары мол Қазақстан үшін жыл сайын маңызды бола түсуде. Балық аулау саласы бүгінгі таңда мыңдаған адамды жұмыспен қамтып, олардың отбасыларын асырап отыр. Тұрақты балық аулау мен аквамәдениетті дамыту биологиялық әртүрлілікті қолдап қана қоймай, көптеген қазақстандықтардың жақсы өмір сүруіне жағдай жасап отыр. Если говорить о значимости рыбного хозяйства, скажем, глобально в экономике страны, да, то мы занимаем определенную свою нишу. Она, конечно, не самая, не на самой последней роли. И если в частности говорить, то если брать отдельные регионы, то рыбное хозяйство, оно занимает достаточно высокое и значимое место. Бірақ балық өсіру мен аквамәдениетті дамытуда объективті қиындықтар да бар. Олар ең алдымен шамадан тыс балық аулауға және климаттың өзгеруіне байланысты. Бұл мәселелерді шешу жаңа тәсілдерді қажет етеді. Вызовы, конечно же, в первую очередь, так скажем, объективные. Это общемировая тенденция на сокращение водных ресурсов. К сожалению, не всегда вопросы, так скажем, рыбного хозяйства являются первоочередными при использовании водных ресурсов. Дәл сол себепті және балық ресурстарының тұрақтылығын сақтау үшін Қазақстанда 2030 жылға дейін балық шаруашылығын дамытудың бағдарламасы әзірленді. Бұл бағдарламаға сәйкес алдағы 7 жылда 270 мың тонна балық өсіру міндеті тұр. Бұл азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеді және 15 мың қазақстандық үшін қосымша жұмыс орындарын ашады. Для сведения, сейчас где-то порядка 30 тысяч тонн ежегодно выращивается, то есть необходимо будет увеличить более чем в 9 раз объемы производства по сравнению с 2022 годом, например. Поэтому в этом направлении нашими филиалами, нашим головным подразделением непосредственно ведется консультирование. Жыл сайын су қоймаларынан шамамен 50 мың тонна балық ауланады, және шамамен 40 мың тонна балық өсіріліп импортталады. Ахат Ниматов Каспиан Ройл Фиш компаниясында балық өсіруші болып жұмыс істейді. Кәсіпорын 2014 жылдан бастап жұмыс істейді, және тауарлық балық пен уылдырық өндіреді. Ахат Ниматовтың айтуынша, табиғи ресурстардың сарқылуына байланысты қазір бүкіл әлем бойынша балық өнімдеріне деген сұраныс артып келеді. Сондықтан біздің елімізде де аквамәдениетті дамыту қолға алынып жатыр. Мамандар жеткілікті болса, Қазақстан бұл салада үлкен жетістіктерге жетер алады, дейді балық өсіруші. Во-первых, нужно определенное знание нужно, и, конечно, нужно, надо изучить вот это содержание рыбы в бассейне. У нас есть, имеется Министерство комитета рыбного хозяйства, где там специалисты подробно все объяснят, и как правильно поступить при создании нового хозяйства. Бұл енді балық өте полезный нәрсе, витамин. Біздің қазақтар балықты азиды. Каждый год мы зарабатываем по 600 тысяч штук личинки пеледи и репуса. Но это получается на каждый водоем свои рекомендации. Конечно, это очень хорошо, чтобы это было развивалось в Казахстане. Я так был бы рад. Это даже и рабочие места. Аталған проблемалар мен мамандардың жетіспеушілігі және балық өнімдерін танымал ету қажеттілігі тұрғысынан Қазақстан мен Біріккен ұлттар ұйымының Азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымы FishCap жобасы аясында күш біріктірді. Бірлескен жұмыс балық аулау мен аквамәдениетке инновациялық тәсілдерді ойлап табуға, қазақстандық балықшылар мен аквамәдениетшілерді жаңа әдістер мен технологияларға үйретуге бағытталған. Бұл бағдарлама бойынша қазір 500-ден астам қазақстандық оқытудан өтті. FAO-ның болжамы бойынша балық шаруашылығы мен аквамәдениет өнімдерін тұтыну мен өткізу көлемі тек арта түседі. Және экономиканың осы секторын жетілдіруде Қазақстанның үлкен әлеуеті бар.